Три желания, кетчуп дере, тұздықтары мен майонез дере. Жақындарымыз үшін дайындаймыз. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бұл сиқырлы аси бағдарламасы. Мен Жеңіс Ибрагимов. Жаңа маусымды бастаймыз. Бүгінгі біздің қонағымыз жекпе-жек спорт шебері Алтынбек Бақтыгелдинов. Ассаламу алейкум, Алтынбек бауырым. Қош келдің. Көңілкей. Жақсы. Қош келдіңіз. Біздің сиқырлы асиімізге. Бүгін мен алып келген тағамдарым, ол кез келген спортшының жарысқа дайындық алдында қолданатын тағамдар. Балқытылған ірімшік, брокколи. Брокколи, орым жапырағы. Қызанақ. Қызанақ. Ақсерке балығы. Ақсерке балығы. Және де... Қаранан. Қаранан. Зайтын. Бүгін бізде көксерке балығынан онда, ақсерке балығынан, гарнирге брокколидан жеңіл желпі тамақ дайындайық. Жақсы. Құрметті көрермендер, бағдарламаның бас серіктесі Евразиан Фудс Корпорейшн, Три желания, Золотые горы, Шедевр брендтерімен астарыңызға дам және де сән береді. Дәмді түскі аз дайындау үшін міндетті түрде кәсіби аспаз болудың қажет жоқ. Дәмдінің бәрі оңай дайындалады. Қажеті тек балғын, табиғи, әрі сапалы өнімдер керек. Три желания майонезі барлық үш сапаға ие. Нәтижесінде ең қарапайым рецепт кулинарлық шедеврге айналады. Біз өзімізде осал емеспіз. Три желания майонезі дәмдінің бәрі оңай дайындалады. Қырынып алайын ба? Три желания өнімін жаңа қаптамада қарсы алыңыз. Алтынбек, тағамызды бастасақ. Бастайық. Біздің суымыз қайнап тұр. Бірінші, сен брокколи орам жапырақтарын алып онда. Сақтап тұрай берсең. Барынша сақтап тұрай бер, өзің ыңғайлығып. Алтынбек, тамақ жасау барысында әңгімемізді жалғастырып отырайық. Өзің асқа осы тағамға үйде қалай қарайсың? Біз спортшы болғандықтан, біздің тағамдарымызға өте қатты қараймыз. Ол әр спортшы, кез келген спортшы жарыстың алдында... Кішкен әрлеп тұрай берсең? Немесе бір бойларын алдында... Түптерін атсасын бар. Жақсы болып кетіреді. Осында қатты нетпе қой, сақтамай қой, мен осы болады. Әдемі, осы жақтарын тұрай бер. Әңгімен жалғастыра берсең? Кез келген спортшы ол тамаққа өте қатты қарайды. Өзін жарыстың алдында біз осындай тамақтар дейміз. Тауықтың төсі, ақсерке балығы, брокколи, бізге салаттар, қияр сияқты. Өте пайдалы. Пайдалы заттар дейсің ғой? Иә. Сондықтан біз тамаққа өте қатты қараймыз. Өте қатты қарайсыңдар, иә. Кез келген спортшыға дұрыс тамақтану ең бірінші жаттығу өмірге қатарлас жүреді деп ойлаймын өз басында. Иә, әрине, ол 60%-дай дұрыс тағамдану деген ол спортшының осы несі. Ұстанымы 60% дұрыс тамақтану. Орысша айтқанда правильное питание дейді ғой. Оған біз қатты қараймыз. Осы брокколи барын турасаң, кетіп бар, иә, гарнирге. Тұрап, қазанамызды сақтап тұрай бір, қазір көрсетіп жіберем. Мен болса зайтыны тұрайын. Иә, бұл біздің жарыстың алдында пайдаланатын тағамдарымыз. Май жемейміз, тұзды көп жемейміз. Тұзды көп жемейсіңдер, ә? Алтынбек, не істеп жатсың? Қызанақты сақтап кесіп жатсың, ә? Сақтап кесейін ба? Сақтап кесей бер өзің, ә? Өзің осы брокколиді қалай кесесің, қызанақты сақтап кесе берсің, солай болады. Барынша ыңғайлап. Иә. Машинаны алып тастайық, мына. Ішіне кетпейді. Қызанақтың құрамында да өте көп дәрумендер, бүгін қолданып жатқан көкөністерде. Қызанамыздың жарысын турасақ жетіп қалар деп ойлаймын. Жетіп қалар, да? Бір данаға осы көлемде көкөністер бізге жетеді. Суымыз қайнап атыр. Енді біздің келесі кезекте көксерке балығын суға пісіреміз. Тағы суға пісіретін боламыз. Бізге оған фольга қағаз керек болады. Фольга қағазын бізде өзім білесің, табиғатқа, осы көктем кезінде, жаз кезінде, мысалы, қазір табиғатқа шығамыз ғой. Сол кезде осындай бір кішігірім құпиялар бар.
бетін жабамыз, суымыз қайнап жатыр. Және де. Бұл жерде бізде көмекке шыдевер май келеді. Өте пайдалы, қоспасыз, жоғары сапада. Майымызды кішкене майлаймыз, балығымыз жабыспамас үшін. Және де көксерке балығын қойдық, өзім білетінде. Ең пайдалы тағамдар. Білесің, суда пісейді. Суда пісейді. Қуырмаған балықтар емес па? Және де брокколиміз астына қайнай берсін. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Мен Асфендияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университетінің нутрициология кафедрасының аға оқытушысымын. Мен бүгінгі ұсынылған ас мәзіріне өз пікірімді білдіргім келеді. Қарақұмық наны, әсіресе қазіргі таңдағы көмірсулардың артық түсуінен болатын артық салмақ, семіздіктің алдын алуда өте пайдалы. Қазіргі кездегі қант диабетінің ауруларының өте қарыштап даму кезінде осы қарақұмық ұнынан әзірленген нанның артық салмақты жеңуде және онымен қоса қандағы қанттың деңгейін реттеуде өте пайдалы. Өйткені оның құрамында тағамдық талшықтары өте мол, қан қысымын төмендететін пайдалы заттарымыз бар. Және онымен қоса жүйке жүйесінің жұмысын жақсартатын, жандандыратын заттар молымен кездеседі. Яғни қарақұмықтың тек ботқасын немесе қарақұмық қосылған түрлі сүт көжелерден гөрі осындай күнделікті жейтін нандарыңыздың мүмкіндігінше 200 грамында тұтынып отырсаңыздар, сіздердің қант диабетінен шалдығуды өте ұзартады деуге болады. Алтынбек, балығымызды кішкене дәмін келтіру үшін тұздап, бұрышпен қосып жіберсек, үстіне майымызды, бетін жақсылап тұрып жабамыз. Алтынбек, айта кетсең, жақында бір жаққа осы ойларың бар ма? Шығатын жарысқа бір жаққа шақырып жатыр ма өзің? Иә, мен қазір тренировка жасап жүрміз біз, жаттығы жүрміз, күніне екі уақыт жасаймыз. Осы соңғы жарысым майдың 5-ші күні Германияның Витлих қаласында болды. Integra Fighting деген организация бар. Сол организацияның белбеу пойыз үшін төбелескен, жергілікті спортсменмен. Соны ұтып, одан кейін маған предложение келді сол жақтан. Ноябрьге, бірақ датасын айтқан жоқ. Аз уақытта датасы да белгілі болады, сол жақта жарыс болады, сол жарысқа дайындалып жүрмін. Дайындалып жатсыңдар, қызу дайындықтасыңдар. Қызу дайындық, күні екі рет, таңертең кешке жаттығымыз. Қалай енді жаттығы? Біздің өте жақсы, біздің балығымыз дайындалып жатыр. Дайындала берсін, біз оғанға дейін екінші тағамыз дайындалсақ. Бүгінгі балық етінің пайдасы туралы айтатын болсақ, балық етінің қазіргі заманғы әртүрлі ауруларды әсіресе остеопороз, жүрек қан тамыр жүйесінің қан қысымын төмендететін аурулардың алдын алуда өте пайдасы зор. Өйткені балық етінің құрамында минералды заттектер, А, Д витаминдерінің және суда еритін әртүрлі витаминдердің қайнар көзі. Әрбір аптаның екі күнінде балық етін жейтін кісілерде ол тек қана құнды белоктың көзі ғана емес, сүйектің, тістің және қан тамырларының мүмкіндігін өте жақсартады. Сондықтан мүмкіндігінше аптасына екі рет балық жеген кісілерде жүректің бұлшық еті жақсы жұмыс істеп, қазіргі заманға әртүрлі зиянбылықтардың алдын алуда өте тиімді. Келесі бағдарламада кездескенше аман сау болыңыздар. Қалай қарайсың өзің? Жақсы, бастайық. Бастайық, а? Бізде екінші тағамымызда өзің бір қара нан алып кепсін. Қара нан, иә. Қара нан алып кепсін, пайдасын білесің ол қара нанның өзін? Білемін ғой, біз қара нан. Ылғи қара нан дейсіңдер, а? Ылғи қара нан жейміз, әрине. Бұл қара нанын біз ірімшікті фондю жасайық онда. Қалай қарайсың? Ортасын ойып ала берсең ішіндегілерін. Ортасын ойып алып та ішіндегілерін. Мен ірімшікті ашып қазір. Бетін алып тастай бер. Шанышқымен көмектесіп жіберсек,
Үйде қалай өзің тамаққа? Тамақ жасайсың ба? Жоқ, мен анда-санда. Анда-санда қол тигенде қарнашқанда жейді. Өйткені мен үйде өзім жолдасым бар. Жолдасым жасайды. Жолдасым кішігірім диетолог болған. Бәрін біледі, қандай тамақ, қашан, қанша мөлшерде жасау керек екен. Менен сұрамай дейсің ғой, не тамақ жасайын деп. Басында сұрап кішкене істедім, қазір уже бәрін біледі. Сол үшін біз ас үйіне көп жақындамаймыз. Өзіміздің жұмыстар, жаттығамыз. Тағдалайын ба? Бола ма сұрап? Болады, я тұрай бір. Мысалы, сен бір күн дала кетсек, бір күнде қандай таңғы ас, түскі ас, кешкі асқа не қолданасың? Бір күн дала кетсек, біз таңертең тұрамыз да, таңғы ас ол міндетті түрде ішу керек бізге. Таңғы асқа біз жұмыртқа, кішігірім салат, қайнатылған жұмыртқа, қайнатылған жұмыртқа, белогын, жылтоғын жесек те болады кішкене. Ағызы не? Сарысы не? Сарысын ағызуын дейм. Ағыз. Ағызыңға кішкене көбірек жейтін жарсыңдар, иә? Ағызды жейміз. Жылтоғын көп жемейміз. Көп жемейсіңдер, иә? И салат. Түс кезінде қандай тамақтар қолданасыңдар? Түсте біз осылай балық жейміз, тауықтың еті, қара ет жеуге болады. Гречкамен кішкене. Май аз, асылған дейсің ғой да? Суға қайнатылған. Суға қайнатылған, иә? Майлы көп жеуге болмайды ғой сендерге? Майлы көп жеуге болмайды, өйткені май деген ол, біз спортшы ретінде білеміз, кішкене бізге функционалдыққа зиян, жүрекке зиян болады, бауырға зиян. Сол үшін майлы көп жемейміз. Бұлай жарыстарда, жарыс жоқ кездерде болмаса, кішкене болады. Жеп тұруға болады дейсің? Жеп тұруға болады, иә. Олсыз да болмайды, өйткені сен. Тренировка істеп жүрген кезде, жарыстың алдында ондай сағынасың, нан, ақ нан сағынып кететін кездерде болады. Сол үшін анда-санда жеп тұруға болады, бірақ жарыстың алдында емес. Ал енді тура жатар кезде тамақ ішпейтін шығарсыңдар. Бір қанша уақыт бұрын, қанша сағат бұрын? Негізі бізде былай ғой, өзімізде Қазақстанда, Қазақтарда мысалға біз күні бойы жүреміз да, кешкі асқа келеміз да, жеп аламыз, толтырып одан кейін жатамыз. Негізі жеу керек, бір күніне 5-6 рет, бірақ аз-аздап жеу керек. Аз-аздап жеу керек. Аппетитті былай перебивать етіп сөйтіп. Біз ондайға үйренбегенбіз ғой, біз кешке келеміз да, толтырып жеп аламыз, ужин деп. Сонымен жатып қаламыз. Негізі ол дұрыс емес, иә. Осы кешкі асыңызды алсақ, қандай нормада тұтынасыз тамақты? Кешкі асқа біз аз-аздап фрукты жеуге болады. Жемістер, көкөністер жеуге болады. Сосын үйде не әзірлейді, соны кішкене жеп алуға болады. Оны былай бір тамақ осындай жейміз деген ондай жоқ. Бір тамақтың бір түрін ғана жеу деген бір түрін ғана жоқ, иә. Өзің кішігірім бір мөлшері болады, сондай жейміз да. И міндетті түрде кішкене жеміс жидек жеу керек. Жарайды, ал сізге бір қиынырақ сұрақ қояйын. Мүлде бір жемейтін тамағыңыз бар ма? Осы жек көрмеген, соған көңілімді тартпайтын деп бір. Мүлде жемеген тамағым бар, иә, оны суши дейді ғой қазір. Жапон тағамдары, иә? Жапон тағаны ма, білмеймін, соны мысалға. Жеп те көрмегем, жегім де келмейді, неге екенін білмеймін, бәрі таңғалады, көрсеңіз жақсы ғой деп, бірақ өзім жеп көрмегем, және жегім де келмейді. Иә, дұрыс айтасың. Негізі балық дейді, балық сол күріш. Теңіз, бірақ теңіз тағамдарын тұтынамын дейсің ғой. Тұтынамын, иә, тұтынамын, бірақ именно осы сушиді жей алмаймын. Дұрыс қой. Сушидің ішінде біле білсек, негізі ұсақ құрттар болады. Соның жапондықтар жаңағы сушидің жанына қасына соя тұздығымен васаби не деді ғой, қасына қосып береді, ана ішінде құрттарды өлтіру үшін ше. Бірақ осы көп жеген сушидің ішінде міндетті түрде құрт болады деп өзім естігемін. Болды, бұл онда жақсы болды ғой, маған ертең біреу сұраса өйстіп осылай жауап бере саламын. Бұрын неге десем мен айта алмаймын, өйткені жеп те көрген жоқпын и жегім де келмейді. Енді қазір біреу сұрайтын болса осылай жауап беретін болдым. Өзім үшін біліп алған жақсы екен бұл. Біз орта кезеңге де келіп қаппыз тамағымыздың. Нанымыздың ортасын алып тастадық, жұмсағын. Оның ішіне қазір сырымыз дайын. Ерітілген сырымыз, ерітілген ірімшігіміз дайын. Оған кішкене су құйып жіберсек. Ірімшігіміз кішкене қойылды екен. Су құйдым, кішкене сұйықтау болу керек. Бұл тамағымыз неге қою болса да болады, әр адамның өзінше не, әр адам өз қалауы ғой. Бізге қазір кішкене сұйықтау керек болады. Так, көксеркеміз де дайын болып қалды. Біз пешімізді қосайық, пешіміз.
Өзің өміріңде бір айтарлықтай, бір қандай жаңалықтар болып отыр? Айтарлықтай бұлай жаңалықтар жоқ. Біз негізі спортқа келетін болсақ, осы 26 июль күні Афганистанда, Афганистанның Кабул қаласында менде жекпе-жек болу керек болатын. Сол жекпе-жекке дайындалып жүреміз негізі біз. Содан кейін виза жасайтын уақыты келді, билет алу керек болды. Бір түсініспеушіліктер болып, бізге виза бермей қойды. Не үшін? Соны өзімізде түсінбедік, бардық, уақыты өтіп кетті деді, ар жақтан приглашение дұрыс бермеді деді, сөйтіп кішкене кішігірім сондай түсініспеушіліктер болып, тренировкам біз өзіміз жаттығы жүргеміз, дайындалып та жүрдік та. Сөйтіп виза бермей, Афганистанға бармайтын болдық. Афганистанға бармайтын болдық. Иә, одан кейін мен жаттықтырушымен сөйлесіп, қазір тренерім Нұрлан Мамыралиев, сол кісінің қол астында жаттығамын. Сол кісі айтты, кішкене демал, 15 күнде демал ал, жаттықтың сен кішкене настроение де болмай қалды, көңіл күй де болмай қалды, сөйтіп кішкене 15 күнде демал ал, сосын жаңа жарыстар, жаңа жекпе-жектер болады. Бүкіл ынтаның бәрі, қопталып дейсің ғой. Соған кішкене дайындаламыз деді. Одан кейін біраз демалдым, қазір отбасыммен демалдым. Кішкене жан жаққа барып демалып келдік, Көлсай жаққа барып демалып келдік. Сөйтіп енді бастадық қазір жаттықтыруды. Жаттықтыруды бастадыңдар, иә? Енді бастадық, иә, жақында ғана бастадық. Соң бұйырса енді қараша айында жекпе-жек болады. Иә, менің білуімше, сен көптен бері осы спорт түрімен айналысып жатсың. Осы уақытқа дейін бір айтарлықтай қандай жетістікке жеттің өз басың? Айтарлықтай жетістіктер бұл ереже жекпе-жек келетін болсақ, мен спорт шеберім бұл түрінен. Спорт шебер болдың, иә? Әлем чемпионатына барып, 2016 жылы Макао острығы бар Қытайда. Сол жақта әлем чемпионатында 3-ші орын алдым. Одан кейін осы 2017 жылы өзіміздің Қазақстанда, Астанасында әлем чемпионаты болды. Сол кезде 3-ші орын алдым. Евразия чемпионымын жекпе-жектен. Керемет. Осы қараша айында Россияның Кемерово қаласында К9 деген организация бар. Сол организацияның пойысын ұтып алдым. Жергілікті спортшымен шығып, жекпе-жекке Эдуард Бабаян деген. Соны ұтып, пойыс ұттым. Одан кейін осының майдың 5-ші күні Германияның Витлих қаласын жаңа айтып өттім. Интегра файтингте организациям пойысын ұтып алдым. Жалпы 2017-2018 жылдар маған жақсы болды. Екі пойыс ұттым. Бестеріңізге сала кетейін. Біздің бас серіктес ұсынған Златые горы сары майы біздің екінші тағамымызға қолдансақ әбден жақсы келеді. Ешқандай қоспасыз, табиғи таза сүттен дайындалған тамақтарыңызға сәм және дәм береді. Біз нанымыздың ішіне сары май жағып, сары майлардың неше түрі бар негізі өзің білсең, майлығы аз. Біз үйдің майын жейміз. Ауылдан жібереді, ата ма жейм. Алтынбек, сұрастыр кетейін, өз үй жағдайында осы Златые горы соус три желания тұздықтарын пайдаланасың ба? Иә, бізде үйде міндетті түрде осы три желания майонезі болады. Холодильник ташысаң. Тұздықтары дейсің ғой. Тұздық, кетчубы болады, майы да тұрады. Өзім артында кішкентай қарындастарым бар. Біз пешімізге салдық. Әңгімен жалғастыра бер. Сол кішкентай қарындастарым осындай три желание майонезін жейді. Кетчуптары бар, майы осындай. Өте пайдалы дәм дейсің ғой. Ұнайды, қарындастарым ұнайды әйтеуір. Құрметті көрермендер, арнадан ауыспаңыздар, біраз уақыттан кейін өздеріңізбен қайта жүздесеміз. Дәмді түскі аз дайындау үшін міндетті түрде кәсіби аспаз болудың қажет жоқ. Дәмдінің бәрі оңай дайындалады. Қажеті тек балғын, табиғи, әрі сапалы өнімдер керек. Три желания майонезі барлық үш сапаға ие. Нәтижесінде ең қарапайым рецепт кулинарлық шедеврге айналады. Три желания майонезі дәмдінің бәрі оңай дайындалады. Қырнып алайын ба?
«Три желания» өнімін жаңа қаптамада қарсаңыз. Құрметті көрермендер, біз сиқырлы ас үй бағдарламасын жалғастырамыз. Біздің тағамдарымыз дайын болып қалды. Ал Алтынбек, мен тағамдарым сала берейін. Саған сұрақ қоя кетсем, сымбатты денені қалай сақтауға болады? Өзің бір көрермендерге пайдалы бір кеңестер айта кетсең. Сымбатты денені ол мен жаңа айтып өткендей, 60% питание, дұрыстап тамақтану керек, тағам дұрыстап таңдау керек. Және қалған 40%, 50% ол жаттығу жасау керек. Жаттығу, спортпен шұғылдану керек. Иә. Бағдарламаға келдің, рахмет. Бүгінгі болса біздің бағдарламамыздан қандай әсер алдыңыз? Өте жақсы әсер алдым. Өзім үшін жаңа нәрсе білдім, жаңа суши жайлы. Ертең достарым біреулер сұраған кезде осылай жауап беремін. Айта жүресің, не? Иә, неге жемейсің деген кезде. Өте жақсы бағдарлама. Ақсерке балығын қалай дұрыстап дайындау керек екенін көріп алдым. Жолдасың негізі қандай тағамдар дайындау керек екенін біледі ғой? Біледі, иә. Жолдасыңа өзің бір кеңес бере жүресің, иә? Ақсерке балығын қалай дайындау керек осылай, осындай түрмен мысалы. Келесі жылы, иә, осылай. Иә? Өзіңнің осы өз басыңнан осы бір тамақтар туралы бір қызық оқиға болды ма? Тамақтар туралы ондай қызық оқиға болған жоқ. Айтатындай, негізі мен көп тамақ таңдамаймын. Қандай тамақ жасап береді, сондай жеймін. Ол жолдасым өзі де білетін не жасау керек екен, қандай мөлшерде екен. Сол суши ғана болмаса, қалған тамақтың бәрін жей беремін. Біздің тамақтарымыз дайын. Енді пешімізде нанымыз пісіп жатыр. Дайын болып қалды деп ойлаймын. Қойып, әдемілеп. Негізі, өзің үйде болған кезе, ішің пысқан кезе осы тамақтар дайындасаң болады. Әрі өте оңай жеңіп. Алтынбек, біздің тамағымыз дайын болып қалды. Бүгінгі біздің бағдарламызға келгеніңе үлкен рахмет саған. Рахмет, сіздерге рахмет. Ары қарай жетістіктерге жете бер, осы Қазақстанның атын бүкіл әлемге көрсетіп дамыта бер, таныта бер. Келгеніңе рахмет саған. Алдымен арнайы ыдысқа су құйып, оны отта қайнатамыз да, ыдыстың үстін фольга қағазымен жауып, пышақпен тескілеп, үстіне ақсерке балығын қойып, қайнап жатқан судың буына пісіреміз. Балық піскенше суға брокколиді салып, бір қайнатып аламыз. Піскен соң, «Три желания» өнімі ұсынған тартар тұздығымен тұтынамыз. Алдымен бүлкен анның үстін кесіп, ортасын қыртысы қалғанша тазартамыз. Одан кейін ірімшікті отқа қойып, су құйып қайнатамыз. Толығымен еріген соң нанның ішіне құямыз да, 180 градуста қыздырылған пеште 15 минут пісіреміз. Бағдарламаның бас серіктесігі ұсынған Евразия Foods Corporations, «Шедевр», «Златые горы», «Три желания» өнімдеріне толы себетімізді ұсынамыз. Рахмет. Осымен бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Қош, сау болыңыздар. Кетчуптері, тұздықтары мен майонездері жақындарымыз үшін дайындаймыз.